Кешер, құрметті телекөрермендер, бүгінгі сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде әдеттегідей шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда, қазіргі күнде өте өзекті болып отырған тақырып, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу тақырыбында әңгіме өрбітпекпіз. Ендеше біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің сыбайлас жемқорлық профилактикасы басқармасының басшысы Хайруллин Біржан Марданұлы. Біржан Марданұлы, қайырлы кеш, қош келдіңіз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз, немесе айтар уәждарыңыз болса, әдеттегіше 26-97 нөміріне хабарласыңыздар, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Енді Біржан Марданұлы, тағы да қош келдіңіз. Студиямызға өзіңіз де білесіз, қазіргі күнде біздің еліміз үшін өте күн тәртібінен түспей тұрған өзекті мәселелердің бірі бұл сыбайлас жемқорлықпен күрес. Жалпы қазіргі күнде облыста осы мәселе төңірегінде жұмыс қалай жүріп жатыр? Биылғы жылды қорытындылай келгенде қандай нәтиже көрсетіп отырсыздар? Алдымен әңгімені осыдан бастасақ. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Әрине, жылды қорытындылай келгенмен әлі де алда күндеріміз бар. Сондықтан оның қорытындысын келесі жылы айтатын болайық. Жалпы өзіміз білеміз, елбасы 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияны қабылдаған уақытта бұл тек қана мемлекеттік орган ғана емес, қоғамдық ұйымдар, бұқаралық ақпарат құралдары барлығын, яғни барлық қоғам болып күресу мәселесін қойды. Осыған орай ағымдағы жылдың басында елбасының жолдауында басымдықты атап өтті, жемқорлықпен күрес тоқтамайды және заңның үстемдігі бірінші орында тұрады деп. Сонымен қатар мына түсіндіру жұмыстарын жалғастыру мәселесі. Енді осы орайда біз өткен жылғы барыс болашаққа бірге мобиль топтардың кездесулерін одан ары жалғастырдық. Бірақ былтыр ол тек қана облыс көлемінде жұмыс жасаған болса, ағымдағы жыл парасы болашаққа бірге мобиль топтар бұл аудандарда да құрылып, аудан деңгейлерінде жұмыс жасады. Енді жалпы қазіргі таңда біздің жаңа қолымыздағы мәлімет бойынша 330 мыңнан астам адаммен кездесулер ұйымдастырылды. Яғни бұл экономикалық белсенді халықтың жалпы 95% құрайды. Яғни біздер мынау мемлекеттік мекемелерден басқа кәсіпорындарда, шетелдік компанияларда, акционерлік қоғамдарда, жеке шаруа қожалықтарында, яғни барлық салада кездесу жұмыстарын ұйымдастырдық. Өйткені кей жағдайда адам білместіктен баруы мүмкін. Негізгі мәселе болуы мүмкін тұрмыстық жемқорлықты жою. Тұрмыстық жемқорлық дегеніміз не? Ол күнделікті өмірде кездесетін мәселе. Мысалға айтайық, сіз жаңа жол сақшысы немесе полиция адам тоқтатты, иә? Сол уақытта сіз өзіңіздің құқығыңызды білуіңіз керек. Бірінші сіздің жаңағы сұхбатыңыз амандасқаннан кейін не үшін тоқтатты, соны білу керек. Бізде өкінішке орай кейде болуы мүмкін. Келсейік жаңа өзіміз ғой деген сияқты бұл әрекеттердің барлығы жемқорлыққа алып келеді. Не болмаса екінші бір мәселе, мынау тұрмыстық жемқорлық жоюдағы бұл тікелей байланыстағы сыбайлас жемқорлық тәуекелі. Яғни адам белгілі бір жерге қызмет алуға келеді. Яғни мен мысалы сіздің алдыңызға келіп отырмын, мысалы белгілі бір жағдайым сізде туындауы мүмкін. Біз осы мәселені жою, тікелей байланыстағы сыбайлас жемқорлық тәуекелін. Елбасы мынау күні кешегі 5 қазандағы жолдауында атап өтті. Мынау жемқорлықтардан ада жобасы бұл Астана қаласында ағымдағы жылы пробациядан өтті. Осыны барлық өңірлерге тарату керек. Сонымен қатар көрсететін мемлекеттік қызметтерді 90% электронды түрде ауыстыру. Қалған 10% халыққа қызмет көрсету орталықтарынан беру. Яғни тікелей байланыста адамды жаңа мемлекеттік мекемеге алып келмеу. Бұл біріншіден байқарсаңыз қаржыны үнемдейді. Өйткені мен бір жерге баруым керек емес, қолымда смартфоным бар ма, электронды қолтаңбам бар, қажетті мысалы мекенжай анықтамасы, иә, жібердім смартфоннан алдым. Не болмаса үйімде жаңағы дербес компьютерім болса, немесе жаңа ноутбугім болса, сол арқылы планшет арқылы мен жаңағы жібердім, алдым. Ол кез келген қызметті солай алу мәселесін қойып отыр. Осы бағытта қазіргі таңда Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі барлық мемлекеттік органдармен, орталықтық мемлекеттік органдар бар, сонымен қатар жергілікті атқарушы органдар бар, әкімдіктермен бірлесіп жұмыстар жүргізуде. Енді жаңа сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатындағы жасалып жатырған жұмыстарға тоқталып кеттіңіз. Соның бірі жалпы өңірді түгел дерлік, өзіңіз айтқандай, 90% көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді цифрландыру, яғни электронды қызмет түрлеріне көшіру. Ол мақсатта да мысалға
нақты айтқанда қандай жұмыстар жасалып жатыр осы орайда? Әлі аудандық жерлерде, ауылдық елді мекендерде ғаламтордың жетіспеушілігі байқалады. Бұның өзі де қолбайлау болып отырған жоқ па? Енді бірінші бұнан басталайық. Біз көп мәселені қозғаған кезде оны ғаламдық жағын ойлап кетеміз. Егер дейді адам жаңағы анау шынын тасы болмаса, глобусты, яғни жер шарын глобусқа сыйғыза алмаса еді. Біз жаңа бір мәселені көтере бастасақ, кей адамдар болуы мүмкін, жаңа, ой, ол бай үйлеспейді, бай үйлеспейді. Біз жаңағы бұл рабытырым, біздің агенттік барлық мемлекеттік органдармен бірлесе отырып, қарап атыр. Біз оны мәселені қалай шешеміз. Себебі, жаңа айтқан интернет мәселесі. Біз оны қазір қалай қарастырып отырамыз. Мынау ауылдық жерлердегі әкімдіктерде интернет күші бар. Біз осы жерге өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштарын аштық. Пункт самообслуживание. Яғни адам келеді, өзінің үйінде интернеті нашар болып жатса, жылдамдығы, манағы жерде неғұрлым жақсы, әрине оның алдағы уақытша жаңағы 3G, 4G, 5G деген сияқты форматқа көшу мәселесі де бар. Ол жаңа біртіндеп шешілуде. Яғни сол жаңа айтқан ауылдық әкімдікке келет, сол жерде өз-өзіне қызмет көрсету жаңағы пункт арқылы, ол жерде жаңағы компьютерларды сол жерде қолданып өзіне ала алады. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің сыбайлас жемқорлық профилактикасы басқармасының басшысы Хайруллин Біржан Марданұлы. Бүгінгі қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген 26-90-77 нөміріне қоңырау шалыңыздар. Біздің бүгінгі студиямыздың көтеріп отырған тақырыбы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу демекші, қазір елбасымыздың да баса екпін түсіріп отырған мәселесі осы. Біздер бір қандай да бір қылмысты оны орындалып, кейіннен қап деп сан соғып қалғаннан көрі, оның артын алып, қаннан көрі алдын алған әлдеқайда абзал. Осы мақсатта сіздерге жүктеліп отырған жүкте міндетті көп. Енді қызметті қалай түрлендіріп жатырсыздар? Енді бірінші кезекте жаңағы сыбайлас жемқорлық стратегия қабылданғаннан кейін біздің еліміздің заңдарымыз жаңартылды. Яғни сыбайлас жемқорлықпен қарсы күрес туралы заң болады, 98 жылы қабылданған. Оның орнына жаңадан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл деген заң енгізілді. Бұл жердегі бас айырмашылық жаңағы сіздің сөзіңізді айтқандай алдын алу. Алдын алу қалай жүргізіледі? Бұл біріншіден сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізу. Яғни болуы мүмкін сыбайлас жемқорлықтың қай жағы болып жатыр, ол не себепті болып жатыр. Ал оны ары қарай тағы да тереңірек қарау үшін сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін талдау жүргізу. Бұл талдаудың өзі екі түрге бөлінеді. Жаңағы сыртқы талдау және ішкі талдау деген. Сыртқы талдау біздің агенттік және оның аумақтық департаменттерінің бірлескен бұйрығы негізінде, мысалы біз айтайық, бір мекемені қарап жатырмыз ба, мысалға осы ТДК 42 телеарнасына осының қызметінде сыбайлас жемқорлық тәуекелдер бар ма жоқ па қарау үшін сізбен жаңа мекеме мен біздің мекеме арасында бірлескен бұйрық шығады. Содан кейін жаңа қызметінде жұмысшы топ құрылып, қызметінде сыбайлас жемқорлық тәуекелдер қаралады. Мысалға айтайық та, жарнамаға болды сіздерде. Ол қалай жүріп жатыр? Электронды ма әлде мүмкін тәуекел бар ма жоқ па? Қызметке алу мәселесі қалай болып жатыр деген сияқты. Өйткені бұл жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері тек қана мемлекеттік органда емес, жеке кәсіпорында да қазір алға қоюда. Мысалға Атамекен кәсіпкерлер палатасы өздерінің жаңа барлық кәсіпкерлер үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы хартия қабылдады. Одан басқа жаңа шетелдік компанияларда бұндай бар. Біз мысалға күні кеше КПОБ компаниясында болдық, Қазтрансойл компаниясында болдық. Яғни әрбір мекеме осында қарсы саясат жүргізуде. Өйткені бұл жемқорлық тек қана мемлекет орган емес, бизнестің өзін тіреп тастайды. Біз жаңа шетелдік инвесторлар айтып жатырмыз, осы жерде біздің агенттік пен Protect and Investment Бизнес және инвестмент деген жоба қолға алынды. Яғни мағынасы инвесторларды сыбайлас жемқорлыққа қарсы сүйемелдеу. Өйткені айтайық, мысалға инвестор келеді біздің елге, белгілі бір әкімшілік кедергіге тап болуы мүмкін. Ол бірінші кезекте ол мысалы өзінің бизнесін жүргізу үшін жер керек. Не болмаса ол жерді алғаннан кейін де бір су жүргізеді, жылу жүргізеді, газ жүргізеді, немесе жаңағы белгілі бір нысанды салу үшін мемлекеттік сараптаманың жаңағы шешімдері керек. Мысалға біз кәсіпкерлермен кездескен кезде олар бізге ұсыныс беріп жатыр. Мемлекеттік сараптамадан өту 60 күн екен. Айтады, бұл стандарт бірнеше жыл бұрын қабылданған. Ал қазір мынау интернеттің жылдамдығы, электрониканың жылдамдығы бұл 60 күнді неге қысқартпасқа дейді.
Сунстастап, кадры там дал, хараструлда. Вот кино, он уже бернишье бунит, мне какие-то сараптаман карагангизде, а то курдюль на сам был мукам. А курдюль на сангал, что менде, мама дал шоу, он же асожет карау, килиси жа, килиси малу деген сияқты курдюль мәселелер бар. Енді осы жерде мынандай ой туат. Неге біздің жалпы халық тұрғындар осындай сыбайлас жемқорлыққа жол береді деген? Мүмкін біздегі көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің жаңағыдай не өте қатаңдығынан, ауырлығынан шығар өте жақсы сұрақ қойып отырсыз. Негізі жалпы жемқорлықты жою мүмкін ба деген қазіргі атамда көп сұрақ болады, иә. Бұл жерде шын айтайық, оны жою мүмкін, яғни сананы өзгерту арқылы. Өйткені адамның санасы таза болса, ол парасатты, ол адал, ол әділ болса, еш уақытта жемқорлыққа жол бермейді. Өйткені ол болашағын біледі. Мен қазір мысалға бір нәрсені түсіндіреміз бе жастарға? Өйткені кей жастар түсінбей жатады, ей, ол қазір осы жерде айтасыздар, ол қалып қою мүмкін жоқ. Мынаны ойлап қараңыз, егер де сіз бір медициналық қызметкерден бір анықтама сатып алды дедік, иә, сол бой сәтте мәселе шешілді ол адамның. Ол қуанып қалды мысалға, ой, мен кабинеттер араламаймын. Бірақ сіз ойлаңыз, ол ертең сол медициналық қызметкер сізге сатып берген кісі, иә, келесі ауру адамға да сатып беруі мүмкін анықтаманы. Ал ертең ауру адам келіп біздің тамағымызда зірлеу мүмкін, біздің арамызда жүруі мүмкін, сол уақытта ол зардап алғандай. Не болмаса, айтайық жаңағы жол сақшысына біреу да пара берді, кімсе айтайық, ей, мен оны пара берген жоқпын, енді түсінді ғой мені жаңағыдай бір ондай қалай алапат жағдай болған жоқ, онда тұрған не бар, енді бір 500 теңгеде тұрған ештеңе жоқ деген жаман ой болуы мүмкін. Бұл жаман ойдан арылу керек. Өйткені сізден қазір 500 теңге алатын болса, оның бойында жемқорлыққа қарсы иммунитет жойылады. Иммунитет жоқ адам артынан жаңа мас күйінде жатқан жаңа жүргізушіден де ақша алып, артынан жол апаты болуы мүмкін. Яғни осы жағынан ойлау керек. Біз жаңа сана мәселесін көтерген кезде, дәл бүгін Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде саналы ұрпақ жобалық кеңсесі ашылды. Оның мақсаты неде? Мақсат жаңа айтқан сананы өзгерту. Өйткені жемқорлықты жоюдағы ең бірінші керек мәселе бұл білім. На Стив Джобс пен Билл Гейтсінің әдемі сөздер бар. Білімді адам еш уақытта заңды бұзбайды. Өйткені ол біледі зардабын. Сондықтан біз осы білім алып жатқан студенттерде болуы мүмкін жемқорлықтарды жою үшін осы саналы ұрпақ кеңселік офисін аштық. Яғни олар сол жерде қарайды, біз жастарды қалай адалдыққа тәрбиелейміз, қалай біз олардың санасын осы таза еңбектенуге жұмсаймыз. Бұл енді тек қана бір ғана жоғарғы оқу орнында бола ма? Бұл алдағы уақытта жаңағы Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде жеке оқу орындары да барлығында ашылып жатыр. Яғни бұл барлық оқу орындары ашып жатырмыз. Өйткені біздің ойымыз барлық жаңағы жастарды, ол тек қана жоғары оқу орны емес, мысалға мектептерде адал ұрпақ ерікті мектеп клубтары бар. Біздің облыс бойынша 309 мектепте осындай адал ұрпақ ерікті мектеп клубтары бар. Яғни біз оны замандас арқылы тәрбиелейміз. Рахмет. Бір ғана мысалы осы жерге қойып жіберейін, мысалы парасатты азамат деген адал ұрпақ ерік клубтарының арасында жобамыз бар. Яғни біз орын алған оқушыны мысалға парасатты бұрышына ілеміз. Яғни ойланды ғой, мен де тап қасында жүрген жаңағы замандасым олимпиадан орын алып қалды, неге мен соған шықпасқа деген сияқты. Яғни осы арқылы тәрбие, замандас арқылы тәрбиелеу мәселесі. Рахмет. Құрметті телекөрермен, біздің бүгінгі бағдарламамыз тікелей эфирде өтуде. Бағдарламамыздың тақырыбы көтеріп отырған бұл сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Егер осыны тақырыпқа қатысты айтар өздеріңіздің ойларыңыз немесе сауалдарыңыз, уәждеріңіз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласыңыздар. Сіздер де осындай жағдайларға жолықтыңыздар ма? Жалпы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін не істеу керек? Өз ойларыңызды, пікірлеріңізді қосыңыздар. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, жол сақшысына кездескен жағдайда біздің көптеген жүргізушілеріміз сол заңды белшесінен басып, сыбайлас жемқорлыққа жол беріп, жүре бергісі келеді. Бұл мүмкін жалпы сол ереже бұзған үшін салынатын айыппұл мөлшерінің өте көптігінен шығар. Оның жарты мөлшерін, оның көп мөлшерін мемлекетке төлегенше жарты мөлшерін жаңағы қызметкерге беріп құтыла салған оңай емес пе деп осы уақытта қарастырды. Енді бірінші кезекте айта кетейік, иә, осыдан бір жыл бұрын мынау жол ережесін бұзған үшін айыппұл мөлшері өте көп болды. Мысалға бір ғана айтайық, мынау мүмкіндігі шектеулігі арналған орынға егер де бұрын қоятын болса 100 мың теңге жуық айыппұл салатын еді. Қазір осы ұсыныстардың бәрін еске ала отырып жаңағы біз мониторинг жүргіздік, сыбайлас жемқорлық талдау жүргіздік, сонымен қатар мынау халықтардан түскен ұсыныстардың негізінде бұл қазір 10 мрп-ға дейін, яғни 10 айлық есеп көрсеткішке азайтылды 25 мың теңгенің көлемінде. Одан басқа мынау әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 810-811 баптары бар.
Яғни, егер де жол ережесін бұзушы, кез келген құқық бұзушы, әкімшілік, өзінің кінәсін мойындап, жеті күннің ішінде айыппұл төлейтін болса, оған 50% жеңілдік беріледі. Бұл әлемдік тәжірибеде бар нәрсе. Өйткені бұл өмір болғасын, оңы мен терісі болуы мүмкін, ол адам үнемі дұрыс жүріп қояды, бірақ байқамай жасап қалған уақытта осындай мәселелер қарастырған. Сондықтан бұл жерде жаңағы айыппұлдың көптігі дегеннен гөрі жаңа айтқан біздің санамызға келіп тіреледі. Бір қуанарлық жағдай, мен сізге айтайын, осы Батыс Қазақстан облысының полиция департаментімен біз ағымдағы жылы бірнеше рейдтер жасадық. Бұл бірінші кезекте біз мынау тұрғындардың пара беру мәселесі бар ма жоқ па? Пара емес, бұл жерде заңсыз сыйлық беру деп айтайық. Қуанышты жағдай бірде бір жағдай болған жоқ. Бұл мысалға тіпті біз анау полицияның өз өлмейтінде келіп отырып қарап отырамыз мысалға. Жаңағы құқық бұзушыны тоқтатты. Ол жаңағы әрекеттер жасап жатса, ол түсіндіреді мысалға, иә, сіз жаңа Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне сәйкес қылмыстық жауапкершілікке тартылуыңыз мүмкін десе, жаңа азаматтар барлығы түсініп, ешқандай бірде бір пара беру немесе заңсыз сыйлық беру фактісі болмаса, бұл бізді қуантады. Өйткені бұл біз тек қана біз емес, арнайы мониторинг тобы өкілдері де бірге жүргізуде. Рахмет, бәрекелді. Жалпы енді сыйақы мәселесіне келсек, өзіңіз айтып қалдыңыз, сыйақы деп. Жалпы енді мектеп мұғалімдеріне әртүрлі мерекелерде, мейрамдарда жаңа сыйақы берген үшін де ол қылмыс болып есептелінетін болып қаулы қабылданды біздің елімізде. Сол кезде шашал десе бас алатындай бұл шектен шыққандық дегенде қоғамның тарапынан қандай да бір арыз шағымдар айтылған. Жалпы бұл мәселе қалай қазір ескерілді ме? Енді бірден айтайық, жалпы мемлекеттік қызметшіге қызмет атқару кезінде заңсыз сыйлық алуға заң шектеу қояды. Бірақ оның белгілі бір нормалары бар. Себебі бізде адамдар әртүрлі іс-шараларға қатысады. Айтайық, мысалы ресми іс-шаралар бар, үлкен халықаралық деңгейде дейік те, мысалы халықаралық көрші Ресей Федерациясымен немесе Қытай бар, Қырғызстан бар, солармен бір халықаралық деңгейде дөңгелек үстел өтіп жатыр, иә. Хаттамаға сәйкес кей адамдарда сыйлық алмасу деген, кәдесый алмасу деген, сувенир алмасу деген жаңағы қалай дәстүрі бар, рәсім бар. Сол уақытта айтайық, мысалы өзінің елін бір кішкентай жаңағы сыйлығын алып келуі мүмкін, иә. Бұл жағдайда мемлекеттік мүлік туралы заңның 216 бабында көрсетілген 10 айлық есеп көрсеткішінен аспау керек. Осыдан аспайтын болса, ол мемлекеттік қызметші өзінде қалдырылады. Екінші мәселе, мынау бізде ертең жаңа жыл мерекесі келе жатыр. Бұл жерде біз барлық жерде айтқымыз келеді. Мемлекеттік қызметшіге сыйлық алуға болмайды. Өйткені қазір барлығы есеп қабылдауда. Мынау бухгалтерлік есептері бар, әртүрлі есептерді қабылдайды. Сол уақытта біздің жаңағы санамызда бар, есепті қабылдап отыр, ол сұрамаса да мынау шайыңызға деп, мынау жаңағы тағы бір дүниеге деп алып келуі мүмкін. Жоқ, бұларға болмайды. Заң бұларға шектеу қояды. Яғни біз жақында осы Алматы облысында жақсы бір дәстүр бастады. Мемлекеттік қызметшіге сыйлық бергеннен гөрі балаға сыйлық сыйла деген. Сол сияқты бізді сыйлық бергісі келіп жатса, өзінің жаңа мектебіне немесе тағы біреуге демеушілік жағдайда көмектессін, ал жаңағыдай заңсыз сыйлық бермесін. Өйткені біз қазіргі таңда бұл мәселе бойынша да арнайы рейдтік шаралар ұйымдастырудамыз. Енді жалпы әлемдік тәжірибе деп қалдыңыз. Жалпы жер жүзінде осы сыбайлас жемқорлықты түбірімен жеңген ел жоқ деп айтамыз. Сіздер де айтып жүрсіздер. Бірақ сонда да болса азайтқан бірнеше есеге түсірген елдер бар, мысалға дамушы елдер бар. Қазіргі күнде қай елдерден тәжірибе алмасып жатырсыздар? Енді біздерде осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимылды жүзеге асыру кезінде әр елдің тәжірибесін нақты қараймыз. Өйткені ол біріншіден біздің жаңағы менталитетімізге, біздің заңдарымызға, дәстүрімізге келу керек. Өйткені елбасымыз мына стратегияны қабылдаған кезде айтты, жемқорлықпен күресеміз деп дәстүрді жойып алмаңыздар деген. Мысалы біздің жаңағы тәжірибемізде Сингапурдың да тәжірибесі қарастырылуда, Ұлыбританияның да тәжірибесі, Голландияның да, ақш-тың да, яғни әр елдің белгілі бір тәжірибе алынып қарап біздің елге енгізілуде. Жақында интернет бетінен шықты, но кореялықтар біздің жаңа Қазақстанға келіп осы жемқорлыққа қарсы іс-қимылы бойынша іс-шаралар мен тәжірибе алмасу кезінде біздің елімізден де алатын тәжірибе бар екендігін айтқан кезде біз қуанып қалдық. Яғни бізден де үйреніп жатырмыз. Бізден де үйренетін нәрселер бар екендігін. Өйткені ол жаңа айтқан, біз бір белгілі бір елдің тәжірибесін алғаннан кейін біздің елге оны қалай біз енгіземіз, қалай бейімдейміз. Ең басты мәселе бұл жерде айтқан электронды қызмет болса, ол жаңағы мейлінше азайтады тұрмыстық жемқорлықты. Өйткені болмайды ол. Рахмет. Енді жалпы мемлекеттің айнасы бұл мемлекеттік қызметшілер. Осыдан бірер жыл бұрын мемлекеттік қызметшілердің мінетін көлігі, киетін киімі және тіпті ұстайтын ұялы телефонымен қолына тағатын сағатына дейін
бір сомасы белгіленіп, мөлшері осындай құнынан аспау керек деген, сол мәселе тұрып кетті. Бұл, айтайық, бұл жерде қоғамдық ұйымдардың бұл ұсынысы болатын. Қабылдамай қалды. Шектеу қояйық деген. Бұл енді ол үшін қоғамның барлық пікірін тыңдап шығуымыз керек қой. Мемлекеттік қызметші де азамат. Ол жаңағы өзінің бос уақытында тиімді өткізу үшін әртүрлі шараға қатыса алады. Немесе оның мүмкіндігі болып тұрса, оны неге біз шектейміз. Бірақ бұл жерде айта кетуіміз керек, қарапайым болуында. Мемлекеттік қызметші ол әдеп кодексін сақтау керек, өз қарапайымдығын ұстау керек. Ол қолында қымбат сағат таққаннан гөрі, соны пайда әкелетін бір іске жіберсе, бұл қандай жақсы іс болар еді. Сонымен қоса әлеуметтік желілерінен де шектеу. Мысалға, көптеген мемлекеттік қызметкерлер әртүрлі елдерде демалғандарын қымбат отельдерде болған әлеуметтік желіге жариялап жатады. Бұл да қоғамның наразылығын тудырады. Бұған да шектеу. Бұл жерде де мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексіне сәйкес белгілі бір шектеулер бар. Яғни қарапайымдылыққа үйрету бұл мәселе. Өйткені бұл мұндай тәжірибе жағымыз Қытай мемлекетінде бар, жаңа Сингапурда да бар. Мемлекеттік қызметшін қарапайымдылыққа үйрету мәселесі. Сондықтан ол жерде қымбат көлікпен немесе қымбат ғимараттардың қасында фотоға түспеу. Түспеу емес, бұл жерде оны әлеуметтік желіге жарияламау. Өйткені бұл қоғамның жаңағы ызасын тудырып жіберуі мүмкін. Ал екінші жағынан мемлекеттік қызметші өзін қарапайымдылыққа үйрете бастайды. Тіпті жақында бір әріптестеріміз айтады, осы шектеулердің нәтижесінде мен өзімді қазіргі таңда тәрбиелеп тастадым дейді. Бұрын әр нәрсеге қызығатын едім дейді. Қазір қарасам, шын мәнінде бұның тәрбиелік мәні зор екен дейді. Мен қазір өзінің балама, өсіп жатқан балама қарап, ол маған қарап, бой түзеп жатқанына қарап, мен ойлаймын дейді, міне ең жаңағы азаматтылық бұл қарапайымдылықта екен дейді. Рахмет, Біржан Марданұлы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінде қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді осылай осындай құнды да маңызды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғаныңызға біз де телекөрермендерімізде дән риза деген үміттеміз. Жұмыстарыңызға ашықтық, жалпы әділдік және жеміс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен бізге берілген уақытты өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбіде амандықпен кездескенше.